Қызықты челлендж болады. Біз дейтін әлемде ең кішкентай үйшікте дейтін. Иә, сәлем, сәлем, достар, қалайсыңдар? Біз әлемдегі ең кішкентай үйшікті салайын деп жатырмыз. Қазір тренд, трендте екен осы видео челлендж. Барлық каналда ең кішкентай үйшік салып жатыр екен. Қыздар соларды көріп, анашым, біз де салайықшы деп, соған кірісіп кеткен жайымыз бар, а? Келіңдер, қыздар. Мінекей, қазір дұрыстаймыз қазір. Мына жерді уже бастадық, мінекей, жайлап. Осының астында кішкентай үйшікте 24 сағат өмір сүретін болады қыздар, иә. Ал кеттік, қалай істейміз? Мінекей, у, күшті болайын деп жатыр, иә. Мынаны қараңдар, достар. Ұлдар, ананы астына салу керек, астына. А, мына мынандайды салсайшы астына, әртүрлі болып жанатын, асты әдемі болып тұрады, иә. Иә, Аяука да жүр, мінекей, достар. Аяулым, достарға сәлем, сәлем деші. Ой, бұл сәлем, сәлем. Аяука бүгін деген апасының садигіне барып, бір күн садикте болып келді, күшті болып. Садикте де подписчиктеріміз бар екен кішкентай, барлығы танып жатыр дейді. Жақсылықтың садигіне барды өзі, иә. Ойбай, қасқа, мынау деген не дейді? Қолымызға берген гирлянда қақта. Гирлянда бар, ішіне салып жатыр, әдемілеп салады қазір. Күшті болып жатыр, достар. Қазір біз мына жерді сәндеп аламыз, содан кейін ары қарай видеомызды жалғастыратын боламыз, иә, Әдия, Аянат? Давай, кеттік. Вау, Әдия мен Аянат күшті Руми киіп алыпты, үстіне Зоя киіп алыпты, күшті қылып. Ал кеттік ендеше, бастаймыз видеомызды. Достар, жасайтын боламыз. Мінекей, достар, сыртын, вау, күшті қылып жасады. Давай, қыздардың өзі жасады. Қазір бәрін істеп қойсын, біз астын көрсетеміз. Сөйтесің, сыртын бір көрсетейік. Жақсы, Ұлдан айтып жатыр ғой, бір көрсетейік. Қанекей, кішкене көрсетейік достарға. Ва, достар, қараңдаршы, күшті болып тұр. Астын көрсетіңдер, қане, сиясыңдар ма бесеуің? Бізде неше, неше қыз? Бес қыз екен, иә. Вау, көреміз, қанекей. Жайғастырасың ба? Давай, кірің, қыздар. Ұлдана, сиясыңдар ма сендер? Қазір кіріңдер, сосын мен сендерді түсіремін астынан, иә. Вау, иә, мына жерде, мінекей, есік ашып қойдым, екі орындықтың арасын ашып қойдым, адамдар кіріп шығатын қылып. Сендердің есіктерің осы жерде, таңға дейін ұйықтайтын боласыңдар. Ал, қыздар, күшті болып, иә. Вау. Не болып? Ал мінекей, біз, қыздар, мінекей, кішкентай, біздікі деген басқалардікінен де вообще кішкентай үйшік болды ғой деймін, иә, Ұлдана? Қане, қандай кітап ол? Вау, өзің оқисың ба соны? Иә. А? Молодец, Ұлдана деген орысша кітап оқиды екен. А, не, бұлардың салфеткасы бар, тамақтары бар, и иконайдың заттары да бар екен ғой, күшті, күшті. Қане, үйшіктерін көрейік. Еще мынандай сурет бар. Қане, а, енді көздерін салсаң, әдемі болады екен, иә, икон. Аха, ішінде сурет саламыз дейді қыздар. Тамақ жейді, білмеймін, Лейс, конфет, бірдемелерді алып алған, соктары бар. Көреміз енді, қалай уақыт өткіземіз ішінде, иә? Қандай ойындар ойнайсыңдар? Вау, Қара, Ұлдана салды. А, Ұлдана деген художник екен, күшті. Мінекей. Суретші. Ұлдана художник, күшті қылып салған. Іңкәрға. О, достар, қанекей, Ұлдана, сен суреттеріңді көрсетші салған. Суреттеріңді көрсетші. Иә, өзің. Альбом берді ғой маған. Өзінің қолынан салған суреттері, күшті қылып сурет салады екен Ұлдана деген. Талант көп екен Ұлданапта. Мен жарысқа барамын ғой. Апама. Апарма дейді ғой. Жарыс, суреттен жарыс болып жатыр ма? Күшті екен, иә, Ұлдана? Қанекей, тағы көрсетші, қандай суреттерің бар? Қандай бар? Вау. Сич. Мінекей. Достар, Ұлдана, Ұлдана таныстырайын, бұл дейтін менің, короче, аға, менің ағамның қызы, короче, суретші қызы, короче. Өзінің туған ағасының қызы Іңкәр мен Ұлданок деген. Вау, күшті екен. Суретші екен Іңкәр, иә. Күшті қылып салады екен суреттерді. Мына жерде бар екен қағазы. Тағы да сурет саласыңдар ма? Мен де сурет саламын. Біздің Аяука Ұлданаға ұқсаған суретші болатын сияқты. Қолына фломастер мен альбом тастамайды. А, Іңкәр де сала ма? Іңкәр де салады екен күшті қылып. Тупия іздеп жатыр. Тупия, тупия не істейсің? А, сонымен ойнайсың ба? Үйшіктері кішкентай ғана, бесеуі әрең сыйып отыр. Аяу, айқайлай бермейікші, қызым. Аяука тек айқайлап. Заттардың бәрі үйшікке сыймағасын, орындықтардың астына қойып қойдық. Алайыншы. Бұл кім, фломастер беріңізші. Айналарда ғой. Айна. Ортаға қойын фломастер, сөйтіп керектерін алып саласыңдар сол жерден, иә. Аш болсаңдар, айтыңдар, анау мынау бірдеңелерін жеп алыңдар, иә. Қанеки, кім әдемі сурет салады екен, көрейік. Магазинге барып тәттілер алуымыз керек еді. Алды ғой, сухарик, бірдеңелер бар ғой, соктары бар. Ау, сен ба? Енді қандай сурет саласың? Болмаса басқа зат сал. Сурет сала алмайсың ба? One, two дейді. Ұлдана басқа сурет таңдапты. Қыздың суретін саламын дейді. Көрейік, қане, қандай қылып салады екен, әдемі шыға ма? Сен де саласың ба? Мынаның іші деген кішкентай жер болғаннан кейін жанып кетті, ыстық болып, иә. А, қайшы, сен қайшы ұстай алмайсың, Аянат. Аюка, кішкентайсың сен. Сен соны сурет сала бер. Ақыл менің қызым деген, күшті қылып салады Аюка деген, иә, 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 иә. О, достар, Адия салды суретті, әдемі болып шықты. Ұлданоктың суретін Іңкәр алып қойды, жылап жылап алып қойды, қыздар. Енді мына Аяулым деген қыз бар ғой, бәріне кедергі жасап жүр. Аяулым, сен ойыннан шықтың, сен мына ойын үйшіктің ішінен шығып кеттің. Аюка, сен шықтың ойыннан. Ой, достар, достар, біздің кішкентай үйшігіміз. Іңкәр шықты ойыннан, Аюка шықты ойыннан. Айналғанда үш үлкен қалды. Мына үшеуі екі кішкентайды сыйғызған жоқ дейсің ғой. Ал болды, сурет салып болдық. Икона болды, планшетпен ойнап кетті өзімен өзі. Сен кетші, бар, вообще келмес, бар, қуып жіберіп едім, мына қайттан қайтып келді мына қыз. Тек видео қосқан сайын «сәлем, сәлем» дей береді. Ал енді қыздар ойын ойнаймыз дейді. Қандай ойын, Іңкәр, Ұлдана? Короче, былай істейміз. Мынаны бүйтіп бір бірімізге лақтырамыз. Мысалы, мен адамның атын айтамын, мынаны лақтырып отырып айтамыз. Мысалы, адам атын, мысалға, мен Амина десем, ең соңғы әрібі А, ал Адия болса, бір А деген әріпке адам атын айтады. А, иә. И потом екінші ойын мынандай. Короче, бір бірімізге осыны лақтырамыз. Бүйтіп мынаны лақтырамыз. Мысалы, мына өзінің жастық қабілетін айтады, короче. Аха. И бір бірін сөйтіп бір өзі. Мен суретшімін, сурет күшті саламын деп па? Иә. Давай, жақсы, ал кеттік. Кім бастайды? Бір. Ұлданаға бере, үлкеннен бастаймыз. Бір, екі, үш. Карина. Карина. А. Дия. Я. Я. Ядан келетін ат. Яша. О, молодец. А. Ағару. У. Беске дейін санаймын. Бір. Уяна. А. Ульяна. Ульяна. Ондай ат бар ма, не? У. Ульяна деген ат бар ма, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Бар болса бар, жоқ болса жоқ. Арсен. Н. Нина. Қиын. А. Аяулым. Аяулым. М. М. Микош. Бір. Микош. Ш. Шапағат. О, мына ұтылмайды ғой мыналар. Т, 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 Т. Талға, ой, айтып жіберіппін ғой, болмайды, болмайды. Мен өзім айтып жіберіппін ғой. Бір. Талшын. Н. Бір. Наша. Екі. Наша? Аха. Сен ойыннан періп отырсың ғой. Жоқ, дұрыс қой, Наша деген бар ғой. Яша дедім. Яша деген де бар, Наша деген де бар. Яша деген. Иә. Аша, Аша. Бол, кет, Ұлдана. Бір. Азима. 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 А. Ой, достар, ұтылмайтын алар. Мен де кіремін. А. Бір. Іңкәр мына жерде кіріп отыр. Мен де кіремін. Сен атты білмей қаласың, Іңкәр, сен планшет ойнап отыра тұр. Ақыл менің қызым қасымда отырады. Мен ойынға кіремін сосын. Иә, сосын кіресің, ана болсын. На, на, бір, екі, үш, төрт, бес. Шықтың ойыннан. Болды, бер. Мынадан келетін, мынадан келетін айтасың, Ұлдана. Нигара. Нигара. А. Нұрсұлтан. Енді болды, бітті. А, бір. Амира. Амира. А. Адина. А. Альмира. Ой, құрсын, аны өзгертіңдерші енді. А тағы да. Агата. О. А, бір, екі. Адия айтылды. Бірінші, бір. Т. Т. Бір. Тимур. Р. Бір. Рамазан. Күшті ойнап жатыр қыздар. Бір, Несібелі. екі. Несібелі. Несібелі. І. Ойбу, қиын екен. Інжу. О, күшті, досын айтты. Інжу. У. Бір. Екі, үш, төрт. Умида. А. Умида. А, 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 Бір, екі, үш, Аружан. төрт. На. Так, бір, екі, үш, төрт. Наби. А? Наби. Наби. Нәби? Наби. Нәби? А, Нәби болады, иә. Кет, идан келетін. Бұл бір, екі. Эльнура. Эльнура. Эльмира. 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 Жаным, ақыл қызым. Иә, иә. Бір, екі, үш. Амина. Айтылды. Төрт. Айтылмады. Айтылды, ең бірінші айттың. Төрт, Амина бес. айтылмады О, ғой. ұтылдың. Ең бірінші Аминадан Мен бастадың. вообще оны бастаған жоқпын. Мен тек мысалға деп айттым ғой оны. Сөйттің ба? Иә. Одан кейін достар, Амина айтпаған екен, мен шатасып кетіппін. Енді А, Абзал. О, Л. Л ма? Лаура. А, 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 а. Әйгерім. Ойбай, ұтылыңдаршы біреу, мына екі қызда. М. Мақпал. Л, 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 Л. Лейла. Лейла, Лейла. Әдемі. Әдемі. Э, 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 І, бір, екі, үш, төрт, бес. Ол ілгек деген ат болмайды. Бірінші ойында жеңіске жеткен Ұлдана. Ал екінші ойын қандай? Андай өзіміздің жақсы заттарымызды айтамыз, короче, қабілетімізді. А, Бір, давай, екі, кеттік. үш. Сен қандай қабілетің бар? Биші. Биші. Ұлдана? Суретшімін, мен суретші бол, мен суретшімін деп дұрыстап айтыңызшы. Қандай, мен қандай, менде қабілет жоқ та. Ыстық бұны шеш. Мен сабағымды әдетті санамайды ғой. Ондай санамайды, ол жарысу емес. Мен енді математика мен қазақ тілі беске оқығанмын. Әншім. Өтірік қабілеттерді айтпаңдаршы. Әнші емессің ғой сен, Айжа, Айнат. Давай, жақсы, айта береміз сондай Ал бол. мен болсам дизайнерлік қабілетім. О, ал. Ал мен болсам андай, короче, бумажный сюрприз, короче, сквич сондай заттарды, короче, көп істегенді жақсы көремін, еще күшті істеймін. Ал мен русский язык, а жоқ. Русский язык сабағынан беске шыққан алдында. Молодец. Мен беске шыққан жоқпын, мен ол тілді 100% меңгеріп алдым. Ал мен дейтін, қандай айтсам болады? Ал мені дейтін апайым күніге мақтайды, сен жақсы жақсы оқисың. Ана сабақта не дейтін еді? Компьютермен жұмыс істейді. Информатика? Цифрлық сауат. Иә, цифрлық сауаттылықтан мен тек қана 10 ала беремін. Болды, стоп, стоп, давай, ойынды тоқтатамыз. Енді қандай ойын бар? Бұл онша емес екен, іш пыстырып жібереді екен. Е, қаланы. Аттардан? И бірдеңе ішіп жеп алыңдар, иә? Мынандай пакетпенен қыздар Бағана мана фанта қайда? Терешке алған, фанта алған. Не, біреу бізге не әкеліп бере ме екен, стакан? Стакан ба? Ойыннан шыққан қыздар әкеліп бермесе? Ол Іңкәр, аяулым, стакан әкеліп беріңдер. Ойынға қатысып жатқан қыздарға. Міне,